Автор Абылай Рахымжанов. Санат Құрылыс. Дереккөз Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрінің блог платформасы. Сәлеметсіз бе? Тұрғын үйлердің бірінші қабатында орналасқан, бұрын пәтер болған үйлерде тұрғындар келісімінсіз дүкен, ломбард, сұлулық салоны мен тіс емханасын ашу қаншалықты заңды? Біздің пәтер иелері корпоративінің айтуынша, үйдің бірінші қабатында қандай да бір кәсіпкерлік нысан ашуға ешкімнің құқығы жоқ. Толық жауап берсеңіз. Құрметті Абылай, Қазақстан Республикасы тұрғын үй қатынастары туралы заңының 4-ші бабына сәйкес, тұрғын үйді немесе оның бір бөлігін баспанадан басқа мақсатта пайдалануға заңмен көрсетілген жағдайда рұқсат етіледі. Заңның 18-ші бабы 2-ші тармағында бұл үшін мемлекеттік органдардың рұқсаты қажет етілмейді делінген. Меншік иесі ол пәтерді өз қалауынша тек құрылыс санитарлық эпидемиологиялық өрт қауіпсіздігі бойынша ережелер мен міндетті нормалар сақталған жағдайда пайдалана алады. Егер құзырлы органдар заң бұзушылықтарды анықтаса, тұрғын үй иесі жауапкершілікке тартылып, олқылықтарды жоюға міндеттеледі. Тұрғын үй қатынастары заңына байланысты тұрғын үй екіге бөлінеді. Тұрғын үй үй-жайлары және тұрғын емес үй-жайлары болып. Жертөледен жаңағы магазин немесе контора, бір басқа да коммерциялық бөлмелер ашу үшін онда архитектура бөлімдерінің жаңағы рұқсат керек. Жергілікті акиматпен келісу керек. Екіншіден ол тұрғындардың жаңағы пәтер иелерінің ортақ мүлкі болғандықтан жаңағы жертөле. Сондықтан оған біріншіден жаңағы тұрғындардың келісімі керек. Екіден үш бөлігі барлық тұрғындардың сол үйде тұратын соның 2-ден 3 бөлінің келісімі керек. Содан кейін барып, олар сол жерде жаңағы өзіңіз айтқандай коммерциялық кәсіпкерлер, жаңағы коммерциялық бөлімшелер ашалады. Мысалы, контора, магазин сияқты, дүкен сияқты сондай.